Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Саттар Ерубаевты мерейлі мерейтойы тек Түркістан төрінде ғана емес, көршілес аудандарда да ұлықталып жатыр. Мәселен, Отырар ауданындағы Қарғалы ауылындағы өткен жиын. Саттар Ерубаев атындағы мектепте өткен шарада Ерубаевқа арналған ескерткіш орнатылып, оған гүл шоқтары қойылды. Мерекелік концертке ұласты. Толырақ келесі бейнесікте. Отырар ауданы Қарғалы ауылындағы дүбірлі тойдың тұмары Саттар Ерубаев, жазушы есіммен аталатын білім шаңырағына жиналғандар жас жұлдызын өшпес өткенін кеңірек баяндады. Оның құрамында түркістандық делегация өкілдері де бар. Жалпы біртуар азаматтың мерейлі мерейтойы республика көлемінде де аталса жарасары жасырын емес. Бір ғасыр жүзге келіп отырған шағында осыны қайтадан дәріптеп елшілдігін, ұлтшылдығын өзінің білімпаздығын, оқу ізденімпаздығын бір әр жас өспірімнің жүрегіне жеткізуіміз керек қой деп ойлаймын. Небәрі 23 жасында жарық жұлдыздай сөнген Саттар Асқарұлы мәңгілік ұрпақтар жадында. Өйткені оның қалдырған ізі мен атқарған ісі өткеннің өлшенбес тарихы. Саттар есімін кейінгі жасқа өнеге ету мақсатында өткен жиынның басты көксегені де осы іспетті. Оған жиылған зиялы қауым өкілдері Саттар хақында ойларымен бөлісті. Ерен ердің ерлігін өскелең жас білсе деген ниет бар астарында. 23 жаста бұл дүниеге теңдесі жоқ бірінші қазақ поэзия роман жазған осы кісі. Сондай кісілер аз өмір сүрсе де артында үлкен мұра қалдырды. Қазіргі таңда Саттар Ерубаев атына мектеп пен көше берілген, енді олардың қатарын арнайы көтерілген ескерткіш құрап отыр. Кеш барысында гүл шоқтары қойылып, мектеп оқушыларын әзірлеген концерттік шарасына ұласты. Саттар өмірінен сыр шертер өлең жолдары да оқылды. Ақмарал Ғаниқызы, Антон Лещенко, Тұран Түркістан.